Анықталған интеграл. Сабақтың мақсаты анықталған интеграл ұғымымен танысып, анықталған интегралға берілген есептерді шығару. Тақырыпты меңгеру үшін не қажет? Анықталмаған интегралдың формулалары және оның қасиеттері. Анықтама fb азайту fa айырымын y тең fx үзіліссіз функциясының ab кесіндісіндегі анықталған интегралы деп атайды. Белгіленуі интеграл a-дан b-ға дейін fx dx. Мұндағы a төменгі шегі, b жоғарғы шегі. Осы интегралды қалай есептейміз? Алдымен функцияның алғашқы функциясын табамыз. Яғни үлкен fx. Интеграл табылды, ал шегін оң жаққа сызықша арқылы жазу қажет. Содан кейін осы шекті жоғарғы шегін функциядағы x-тің орнына қойып шығамыз, fb, және де төменгі шегін тағы да функцияның орындағы, функцияның ішіндегі x-тің орнына қойып шығамыз, минус fa. Міне осы формула Ньютон-Лейбниц формуласы болып табылады. Осы Ньютон-Лейбниц формуласын бүгін қолданамыз. Бірінші мысал. Интеграл минус 3-тен 2-ге дейін 3x квадрат қосу 1 dx интегралын есептейік. Шешуі. Алдымен біз әр қосылғыштың алғашқы функциясын табайық. 3x квадраттың алғашқы функциясы алдымен 3 коэффициенті жазылады. Содан кейін x квадраттың алғашқы функциясы табылады. Қосу. 1-дің интегралы 1x. 1 коэффициенті жазылмайды. Шегін жазып кетейік, минус 3-тен 2-ге дейін. Өрнекті ықшамдайық, 3-тер қысқарылады, және де қалады x куб қосу x. Шек минус 3-тен 2-ге дейін. Жоғарғы шегін x-тің орнына қойып шығайық. 2-нің кубы қосу 2. Төменгі шегін минус 3-ті қоямыз. Формуладағы минусты ұмытпаймыз. Минус 3-тің кубы минус 3. Өрнекті ықшамдайық. 10 азайту минус 30. Жауабы 40-қа тең. Екінші мысал. Бұндай күрделі интегралды есептеу үшін алдымен интегралдың ішіндегі өрнекті ықшамдау қажет. Интегралды белгісін қалдырамыз, ал бөліміндегі x квадратты әрбір қосылғышқа бөліп шығамыз. 6x-тің 4 дәрежесі бөлінген x квадрат. Шығады 6x квадрат. 3x квадратты x квадратқа бөлсек 3. 1-ді x квадратқа бөлсек 1 бөлінген x квадрат.
Ал осы өрнектің алғашқы функциясын табуға болады. 6x² алғашқы функциясы белгілі, 3x екені белгілі, ал 1 бөлінген x² алғашқы функциясы сәл күрделі. Соны қарастырып кетейік. Интеграл 1 бөлінген x². Бұл функцияның интегралдың таппастан бұрын бүтін көрсеткішті дәрежеге келтіреміз. X-тің -2 дәрежесі. Бұл кестедегі формулаға сай. Соған келтіріп, өрнекті ықшамдаймыз. Соңында бізде x-тің -1 дәрежесі шығады. Қайтадан минус дәрежеден құтылсақ, -x-тан 1 деген жауап шығады. Міне осындай күйде 1 бөлінген x² интегралы табылды. Қайтадан есебімізге оралайық. Өрнекті ықшамдаймыз. Ықшамдалғаннан кейін жоғарғы шегін -1-ді қойып шығамыз. X-тің орнына. Азайту -2-ні қойып шығамыз. Өрнекті ықшамдайық. Бірінші жақшадан -4, екінші жақшадан -21,5 шығады. 2 минус плюс береді, сондықтан плюс 21,5 деп жаздық. Жауабы 17,5. Яғни, кез келген функцияның интегралын тапқанда, алдымен өрнек ықшамдала ма, жоқ па, соны қарастыруымыз қажет.